Рахмет, Диас. Тағы бір шұғыл ақпарат келіп түсті. Шымкенттегі теміржол вокзалына жарылғыш зат орнатылды. Шұғыл басқару орталығына осындай хабарлама келген. Суд хабар бүкіл күш құрылымдарын аяғынан тік тұрғызды. Біздің түсіру тобымызда оқиға орнын аттанды. Осы өңірдегі тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлы сондағы жағдайды баяндап берсін. Хабарлама келіп түсе салысымен сағат 16:30-дан бері полицейлер вокзал маңын қоршауға алған. Қазір теміржол вокзалына әкеп тірейтін Қабанбай Батыр көшесіменен Анаров көшесінде түгелменен көлік қозғалысы тоқтатылды. Жолаушылардың барлығы қауіпсіз жерге шығарылып, олар қазір сыртта тосып тұр. Төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары мен өрт сөндірушілер және жедел жәрдем қызметі осы жерде кезекшілігін атқаруда. Түсіру тобында ішке кіргізбеді. Жолаушылардың барлығы 2,5 сағат бойы вокзал маңын торуылдап тұрды. Мыңнан астам адам сыртта суықта қалды. Жүк сөмкелерін қаз-қатар тізіп, тек күтумен болды. Біз билет алуға келгенбіз, бәріміздің сыртқа шығуымызды талап етті. Пойыздар жүріп жатқан жоқ еді, сондықтан шу көтерместен тек сыртта тозып, вокзалдың күту залын босатуды сұрады. Қазір 2 сағаттай болып қалды, осында тоңып тұрмыз. Жүрдек пойыздардың қозғалысы да уақытша тоқтатылды. Күш құрылымдары вокзал үшін түгелмен тінтуге кірісті. Жарылғыш затты іздеу үшін саперлар да жұмылдырылды. Араға 2,5 сағат уақыт салып, нағыз абыр-сабыр басталды. Арнайы хабарландырудан кейін жолаушылардың барлығы вокзалға қарай беттеді. Олар біртіндеп пойыздарға отырғызыла бастады. Алғашқы болып жүру уақытынан кешігіп қалған Астана-Сарғаш және Алматы-Шымкент бағытындағы пойыздар жолға шықты. Бұдан соң күш құрылымдары ақырын аптық бастан сыртқа шықты. Әзірге оқиғаның нақты желісі бойынша құзырлылар ресми түсінік берген жоқ. Бір белгілісі, жарылғыш зат туралы хабарлама жалған болып шықты. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7-ші арна, Шымкенттен.